Ұстаз әлемге нұр сыйлайтын тұлға. Ұстаз деген жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның. Бүкіл әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Ғалым да, шахтер де бас иетін ұстаздар қауымы қастерлі мамандық иелері. Тарыдай болып мектеп табалдырған аттаған бүлдіршіндерді білім нәрімен сусындатып, таудай етіп шығаратын жан болып ұстаз. Ұстаздар балаға тек білім беріп қана қоймай, анасындай қамқор, әкесіндей ақылшы бола біледі. Еркелігі мен тентектігінде көтеріп, жөнге салады. Ұстазсыз үлкен өмірге қадам басу мүмкін емес. Баланы тәрбиелеп, оны азамат етіп шығарудың өзі үлкен күш. Сондықтан да ұстаздың еңбегі ұлы еңбек екенін әр адам білуі тиіс. Небір ұлы тұлғалар, қарапайым еңбеккерлер, ел басқарған басшылар, он саусағынан өнер тамған өнерпаздар, елдің мұңын жырлаған ақындар, бәрі ұстаздың алдынан шығады. Алғаш әріп танытып, қолыңа қалам ұстатып, өмір теңізінде жүзуді үйреткен, дүниенің сан қилы құбылыстарын терең түсінуге көмек беретін жан да ұстазым. Жан дүниеме мейірім шуағын төгіп, адамгершілікке баулыған мұғалімнің бейнесі әрдайым көңіл төрінен орын алары анық. Көп жағдайда оқушылар ұстазға қарап бой түзейді, ақыл кеңесін тыңдайды. Мұғалімнің үйреткен өнегесі оқушы үшін өмірлік азық болады. Менің ағылшын тіліне деген ыстық ықыласымды оятып, ұстаз мамандығын таңдауыма сеп болған жан Ұзақ Айгүл апайым. Ол кісінің білімділігіне, парасаттылығына әрдайым тамсанатынмын. Күні кеше оқушысы болсам, бүгінгі таңда әріптесімін. Менің білімге деген құштарлығымды оята білген, тәрбиесі мен тағылымын қатар үйрете білген апайыма алғысым шексіз. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы деген керемет сөз бар. Осыдан болар, көптеген әлем мойындаған адамдардың ұстаздары жайында тебірене ой қозғайтыны. Сөз соңында айтарым, ұстаздық қашанда киелі мамандық болып қала бермек. Әлемге нұр сыйлайтын, білім шуағын шашатын ұстаздардың мәртебесі әр уақытта үстем болуы тиіс. Анасын сыйламаған адал болмас, ұстазын сыйламаған адам болмас. Білімге құштар оқушылар мен ұстаздар көп болғай деп тілеймін.